Сәлем достар, бүгін біз сүтті қыз тортын жасаймыз. Ол үшін алдымен құрғақ ыдысқа жұмыртқамызды және ерітілген сұйық майымызды, сгущенкамызды және қобызытқышпен ұнымызды салып, жақсылап барлығын араластырамыз. Барлығын кезек-кезегімен салсаңыздар да болады, бірақ маған ыңғайлысы барлығын бірден салып алу болды. Барлығын жақсылап түйіршік қалдырмай миксерлейміз. Миксердің жылдамдығы бір қалыпты болу қажет және көпке қоспау қажет. Қалақшаның көмегімен жан-жағындағы шашыраған ұндарымызды, сұйықтықтарды барлығын ыдысқа салып жақсылап миксерлейміз. Ешқандай түйіршік қалмау қажет. Пергамент қағазына 6-ға бөліп пісіріп алдым. Барлығын видеода көрсетілгенде жайып шығамыз. Қалақшаның көмегімен барлығын тегістеп жаямыз. Және алдын ала қыздырылған пеште 180 градуста 4-5 минуттан болмаса пешіңізге байланысты, яғни барлығын жақсылап тек қана түсі сарғыш болғанша пісіріп аламыз. Кремімізді дайындаймыз. Креміміз және мұздатылған сливки, яғни және қант ұнтағын қосамыз, яғни сахарная пудраны саламыз және аз ғана творожный сыр салып барлығын жақсылап миксерлейміз және ыдысымызға қалыпты барлығын кольцоның көмегімен жинаймыз. Маған кремді бұлай жаққан ұнайды, өйткені крем жағуды өз тәсіліңіз бойынша өзіңізге ұнағанымен жасауға болады. Яғни биік қылып қойғыңыз келсе, мешочктің көмегімен жасасаңыз болады, болмаса осылай барлығын жағып шықсаңыз да болады. Сәндеу өз еркілеріңізде. Мен кремнің сыртын, яғни қызғылт түсте қалыптастырып боядым. Яғни сәндедім. Жасап көріңіздер, ас болсын. Каналыма